Ақтауда жылы жүрек, жомарт қол, қайырымдылық шарасына қатысқан еріктілер марапатталды. Жақсылық жасаудан аянбай жүрген 30-ға жуық азаматқа қала әкімінің алғыс хаты табысталды. Олардың қатарында дәрігерлер, кәсіпкерлер және білім алушылар да бар. Игі іске ерікті түрде атсалысып жүргендерге Аманат партиясының филиалы да қолдау көрсетті. Айта кетейік, аталған шара қалада 20 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Басты мақсат көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созып, өміріне өзгеріс жасауға ықпал ету. Биыл мына біздің жылы жүрек жомарт қол қайырымдылық акциямыз өзінің жалғасын тауып, қайтадан қайталап жатырмыз. Ол жерге біз 7 адамға көмек жасадық, үлкен адамдарға, инсультпен құлаған адамдарға, сонан кейін ана көздері көре алмай қалған адамдардың операцияға жағдайын жасап, көздеріне операцияға дайындадық. Бұл жерде көмек жасап жатқан мен қала әкімінің Тыналиев мырзаға рахметім зор, оның командасына рахметім зор, содан кейін мына Аманат партиясына көп рахмет айтқым келеді. 2020 жылдан бастап жұмыс жасап жүрмін, волонтер болып. 4 жыл болды осыдан көптеген шараларға қатысып, кішкентай балаларға көмектесіп жүрмін. Көзі көрмейтін әжелерімізге, кішкентай шектеулі балаларға да көмек бердік. Осындай көмек беруге басқа да оқушыларымды, жастарды үлеске шақырамын.